Алдағы жылы қазақстандықтарға мемлекеттік қызметтердің 90% онлайн режимінде қол жетімді болады. Бұл негізінен электронды үкімет порталы арқылы жүзеге асырылатын басымдық. Үстіміздегі жылдың 10 айының қорытындысы бойынша ЕГОВ желісіне 10 миллионнан астам пайдаланушы тіркеліп, 36,5 миллион қызмет көрсетілген. Сондай-ақ бүгінде 31 қызмет түрін ұсынатын ЕГОВ мобил жаңа мобильді қосымшасы әзірленді. Жыл соңына дейін тағы 32 түрін енгізу көзделген. Бұл орайда айта кетейік, өткен жылдың қорытындысы бойынша Қазақстандағы цифрлық сауаттылық деңгейінің көрсеткіші 79,6% құрады. Биыл 500 мыңнан астам азамат оқытылды. Жыл соңына дейін мемлекет қызметтердің 80%-на халық интернет арқылы қол жеткізе алатын болады. Біздің алдымызда келесі жылдың соңына дейін осы көрсеткішті 90%-ға дейін жеткізу міндеті тұр. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасына сәйкес 2020 жылы Қазақстан Біріккен Ұлттар Ұйымының электронды үкімет дамыту индексінде 28 орынға шығу керек. Бүгінгі таңда біз 39 орындамыз. Мемлекеттік бағдарламаның саналы индикаторына қол жеткізу үшін шаралар қабылдау қажет.